Елімізде кәсіпкерліктің көкжиегі кеңейіп келеді. Мемлекет еңбекке ұмтылған азаматтарға қолдау танытып отыр. Мәселен, бастау бизнес жобасының игілігін көргендер аз емес. Бөрлі ауданындағы бағдарлама қатысушылары да еңбекке ебін танытып, кәсіпкерлікке білек сыбана кіріскен. Ақсай қаласының тұрғыны Алтын Қуатова тың жобаны қолға алған. Ол бағдарлама аясында білім алып, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерді. Мемлекет тарапынан қайтарымсыз грант иеленді. Жылдар жүзінде мәдениет саласында еңбек еткен ол, енді рухани құндылықтарды насихаттап, бабадан қалған бесікке салу дәстүрін дәріптемек. 555 мың теңге қаржыға екі бесік, ноутбук, фото, видео құрылғылар мен микрофон алған. Еңбек сүйгіш жан тапсырыс бойынша бесікке салу қызметін көрсетіп, ұлттық құндылықтарды ұлықтағысы келеді. Батыс Қазақстан облысы бойынша, бүкіл аудан бойынша, Бөрлі ауданында бұл кәсіп бірінші рет ашылып отыр екен. Мен соған өте қуаныштымын. Осындай бизнес бастауды бастап, сәбилеріміз көбейе берсін деп, өсе берсін деп, біздің қазақ еліміз өссін деп, бүкіл жастардың тәрбиесі дұрысталсын деп, ұрпағымыз өссін деп, осындай бабаларымыздан келатқан үлкен жолды арғарап, алға дамытып отырмыз, жалғастырып атырмыз. Бизнес бастау бағдарламасы Приорал ауылының тұрғыны Ольга Задабняктың өміріне де тың серпін берді. Көп балалы отбасы бүгінге дейін атаулы әлеуметтік көмек алып келген. Дегенмен жолдасы екеуінің арманы отбасылық бизнесті бастау еді. Қолында бизнес жоспары бола тұра, бағыт көрсетер маман құрал жабдық сатып алатын қаражат көзі болмапты. Бәліш пісіруді кішкентайынан хобби санаған ол, үлкен бизнеске айналарын білмепті де. Кейін бағдарлама барын естіп, білім алып, тәуекелге бел буды. Мен бала күтімімен үйде отырған анамын. Бес баламызға күнде өздерінің сұрауларымен тәтті бәліштер пісіретінмін. Қонаққа келген туыстарым, көршілерім бәліштерімнің ерекше дәмді, тойымды екендіктерін айтып тапсырыс бере бастады. Кейін бұл тамаша кәсіп екендігін әрі қарай даму керек екенін түсініп, бастау бизнес жобасын біліп оқуға бел будым. Бүгін мемлекет тарапынан жас кәсіпкерлерге берілетін 555 мың теңгені алып отырмын. Бұл біз үшін өте зор қолдау болды. Арнайы пеш сатып алдым. Тапсырыстар тек өз ауылымнан емес, көрші ауылдардан, тіпті Ақсай қаласынан түсіп жатыр. Өңірде жас әрі көп балалы еңбекқор отбасылар саны артып келеді. Олардың жарқын өмірге жетелеген жобалары мен кәсібінің өркендеуі қашанда. Мемлекет тарапынан қолдау товары сөзсіз. Жыл соңына дейін бағдарламаға қатысқан 10 тұрғынның бизнес жоспары арнайы комиссияның шешімімен мемлекеттік грант иелене алады. Биылғы жылы мемлекеттік грантқа 88 миллион теңге бөлінді. Грант ұтып алғандардың дені атаулы әлеуметтік көмек алушылар, көп балалы отбасылар мен аз қамтылған отбасылар болып табылады. Бұл қаражат аясында өз кәсібін, мал шаруашылығын дамыту, тігін ательесін ашу, аспаздық шағын цех ашусында бизнестер бар. Бағдарлама аясында 134 тұрғынға 76 миллион 492 мың теңге қайтарымсыз грант берілді. Биылдың өзінде 103 тұрғын оқуға жолданып, өз кәсібін ашуға ұмтылыс жасаған. Олардың ішінде көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар да бар.